Саламатсыздар ма? Бүгін біз қазақ тілінде балалар теннис жайлы айтамыз. Қазір бізге қонақ қосылады журналист. Егер сұрақтарыңыз болып жатса, тікелей эфирде қойыңыздар сұрақтарыңызды. Добрый вечер. Сегодня мы будем говорить о детском теннисе, бэби-теннисе. Если у вас будут вопросы, мы готовы ответить. Ждем нашего журналиста. Салем, Ая. Салем. Менің атым Ермұхамед, фамилия Мәулен, Хабар арнасында журналистмін, жалпы бұрын Қазспорт арнасында істегенмін дегендей, спорт саласында көп жылдар бойы енді жұмыс істедім, әлі де істеп келе жатырмын, спорт журналистімін, теннис туралы да біраз мақалалар жазып, талай сюжеттер түсіріп деген сияқты, өткенде ғана видеоблог та түсірдік YouTube-қа, сондықтан да осы Қазақстан теннис Федерациясының шақыртуымен, осындай ұсынысымен, осындай кішігірім тікелей эфир жасауды жөн санадық. Бүгінгі енді көп адамдар жазып жатады әлеуметтік желіде, мынау теннис Қазақстанда ойнау өте қиын, ол өте қымбат спорт, өйткені ракеткалар қымбат, доп қымбат, ол жақты жаңағы корттың арендасы қымбат деген сияқты сондай бір көп сұрақтар қойды, бірақ мен өзім енді Астана қаласында тұрамын. Оп-оңай Дәулет спорт теннис кортына барып ойнау қатты бір қымбат деп өз басым есептемеймін. Басқа аймақтарда одан да арзан шығар деген ойым да бар. Сондықтан осы жерде бір адамдардың ойында бір қалыптасып кеткен сондай бір қағиданы бұзуға сондай бір қандай әңгімелер айтуға болады жалпы сенің ойыңша бұл теннис сондай бір қымбат вид спорта ма жалпы? Сәлеметсіз бе, Мұхаммед. Танысқан қуаныштымын. Енді тенниске келетін болсақ, әрине енді ертеден бір келе жатқан аристократикалық ойын болғасын енді қымбат деп ойын келеді. Бұрыннан ол енді қымбат болатын. Ал қазіргі таңда әр аймақта теннис орталықтары салынған. Яғни 200-ден астам теннис корттары салынды. Яғни қазіргі таңда теннис қолжетімді. Бір стереотип деп айтсақ та болады, яғни қымбат деген ой болған болатын. Ал қазіргі таңда оп-оңай келіп, кортты жалға алып, ойнай аласыз. Тренер қажет болса, тренермен бірге. Ал енді ол кәсіпқой, ол енді үлкендерге арналған тенниске келетін болсақ, ал енді балаларға арналған тенниске келетін болсақ, әрине балаларға арналған 4 жастан әртүрлі жаттығулар бар. Қымбат деп айта алмаймын. Егер өзге спорт түрлеріне келетін болсақ, енді бар нәрсені бір басқаға қарағанда тенеуге болатын шығар, иә. Егер каратэға келетін болсақ, мысалы үшін каратэде де болады, футболда да, иә, әртүрлі 20 мыңнан басталады. Яғни айна қатысқан. Ағылшын тіліне келетін болсақ, қазір әртүрлі арифметикалық математикада келетін болсақ, енді баларға арналған әртүрлі секциялар, олар осындай бір 20 мыңнан басталатын сияқты. Сондықтан да егер тенниске келетін болсақ, бұл қазіргі таңда қолжетімді бағалар, және де бұл елордамызда, ал енді өзге аймақтарда одан да арзанырақ болып келеді. Ал енді ракеткаларға келетін болсақ, балаларға қазіргі таңда Қазақстан теннис федерациясы, егер келіп ракеткан жоқ болса, балаларға әрине тегін ракетка беріледі, яғни тегін доп, тегін ракетка. Кейін енді балалар көбірек айналысқан соң, енді бір профессионалдық тұрғыда ракетка алады, ал негізгі алғашқы сабақтарға беріледі. Сондықтан бұл қолжетімді. Алғашқы сабақтар болғанда сонда қазір менің мысалы 6-7 жасар баламды алып келсем, мысалы кез келген атаны алып келсе, оған ракетка, сонда жаңа киімдер тегін беріле ме сонда? И тек ракетка?
тенниске қажетті ракетка және доп беріледі тегін, иә, сол жаңағы ойнағанға. Ал енді киім ол бастапқы тұрғыда ата аналардан болады. Әрине алғашқы жаттығуларға бір арнайы теннистік киім қажет емес, жай ғана спорт киім болса сол ақ. Иә, шорты мен футболка мен оны береміз ғой дейсіз ғой. Кроссовка болуға жетті. Кроссовка болса болды. Иә. Сол мына жерде енді көп адам қазір пікір жазып жатыр. Бұл енді бүгін үстел теннисі емес, негізгі тақырыбымыз үлкен теннис болып тұр. Енді үстел теннисіне қызығатындар болса, олар да сұрақ қойса болады, мен жауап беремін. Мен де бұл үстел теннисімен біраз ойнағам деген сияқты ғой, шұғылданғам. Дәріс спортпен айналысыңыз ғой, иә? Иә, мен енді мен шынымды айтсам, айналыспаған бір 2-3 спорт бар шығар Қазақстанда. Ол жеңіл атлетика және бассейн, жаңа су спорт түрлері ғой. Өзім енді Тараздікімін, бізде мен енді тайквондо, каратэ, джекпе-джек енді көп ұнаған жоқ. Боксқа да қатыстым, боксты біраз жарыстарға да қатыстым. Кейін негізі футбол жаңағы спорттардың бірі. Алматыда жүрген кезде үлкен теннисті де ойнадым, Қуандық Шынасылов деген кісімен бірге. Осы білесіз ғой енді. Сосын енді теннисті де жақсы көріп кеттім и бір шама мақалалар жазып жүрдім кезінде. Сайттардың бетіне, газетте істеген кезде де үнемі теннис туралы жазып жүретінмін. Сосын жаңағы Дэвис Кубогы деймін, көп деген матчтарға да бардым. Қазақстандағы теннис матчтарының көбісіне барып жүрмін деген сияқты ғой. Джокович пен Надальдың ойынында оларды да тірдей көрдік деген сияқты. Иә, шынымен де бір олар осы СНГ елдерінде алғашқы рет ойнаған болатын. Новак Джокович және Рафаэль Надаль былтыр Астанада, Нұрсұлтанда ойнаған болатын. Бұл деген бір әлемдік деңгейде бір теннистік мереке болған. Вот. А және де бар жұмса бар қаражат ол қайырымдылыққа жұмсалды. Да бір. Иә, білем, я сол матчта болдым. Қосқан үлес. Сосын жалпы Аяс, сенің осы мынау мен бір қызығатыным. Мысалға мен енді футбол ойнадым. Футболды ойнап болғаннан кейін енді карьерамызды, профессионалды карьерамызды аяқтағаннан кейін былай айтқанда оқуымыз керек. 4-5 ай оқып болғаннан кейін модульдер экзаменді тапсырғаннан кейін бар балалар тренер бола аламыз. С деген категория беріледі. Осымен теннисистерді таңғалам, 15-16 жастағы балалар бар да Алматыда тренер болып кетесіз. Тенниске аяқтадым, бол тренермін дейді, тренер болып жұмыс істеп, жалақы алып, теннис центрлерінде жұмыс істеп жүреді. Осы теннисте сондай ғой, білмеймін шамасы, соның бір ерекшелігін түсіндіріп берші. Қандай ерекшелік, тағы да қайталап жіберші, қандай ерекшелік туралы сұрап тұрсыз? Футбол басқа спорттарда мысалы адам спорттық карьерасын аяқтайды ғой. Сосын оқу керек та С категориясы дегенде бір жыл оқиды енді былайша айтқанда. Бір үш ай оқып болғаннан кейін экзамендер тапсырады. Сөйтіп детский тренер болады. Иә. Ал ол енді детский тренерлер Қазақстанда ең жасы бір 25-27-ге келген адам. Ал теннисте бір 15-16 жастағы балалар тренер болып жүреді да кейде жаңағы теннис центріне барғанда. Мынау өзі бала ғой, баланы қалай тәрбиелейді деп ойлаймыз да, сондай бір қызықты ерекшелігі бар негізі теннистің. Сол туралы айтсаң. Негізі сіздің ойыңыз дұрыс. Әрине, балалармен айналысатын адамдар, олар оқытыл болу қажет, иә, тәжірибе болу қажет, және де әрине педагог болу қажет. Мысал үшін, өзі басыма келетін болсақ, мен 17 жасымда карьерамда карьера деп айтсақты, осы аяқтаған болатынмын. Бірден осы ойнап жүрген кезде ақырын-ақырын менің бапкерім Сербиядан, ол мені ақырын-ақырын осы жаңағы жаттықтыруға қатыстыра бастаған болатын. Яғни ол спарринг, яғни ол кішірек балалармен өзім ойнап, мысалы үшін оң жаққа, сол жаққа беріп, олардың жылдамдықтарын мен қарай, тексеріп. Кейін ақырын-ақырын менімен бірге
яғни методика береді, теория береді. Және де кейін ақырын бірге бір кішкентай баларды жүргізе бастадық, иә, бір группалар десек те. Осымен бірнеше жыл мен онымен жұмыс істеп келдім. Яғни бұл деген ассистент, тренердің ассистенті болып табылады. Бірден өзім шықпаймын балармен, ара-арасында мүмкін кейбір жаттығуларды өткізген болатын өзім. Үстіп-үстіп ақырын-ақырын келесі жылы өзім ала бастадым балаларды. Сөйтіп бір официал тұрғында әрине категория болмады, бірақ практикалық тұрғыда ең жақсы ол практика десек те болады, иә, осы мен күні кешке дейін осы біздің бас бапкер қалай жаттықтырады балаларды, қалай, неге назар аударады, өзі тренировканың өзі неден тұрады, яғни 15 минут олар там разминка деп аталады, иә, 15 минут соны өзі тренировка, кейін әрине ең аяғында растяжка деп аталады, иә, 5 минуттық, 10 минуттық, яғни бар маңызды аспектілерді айтады, иә. Бапкер сол үшін әрқашан да таза болу қажет, иә, әрқашан да жаттығуға 15 минут ерте келген, сол бір қағидаларды үйретеді. Ол шынымен де өте бір маңызды, ол мүмкін кейбір кітаптарда да жазылмайды, өзің көріп отырасың. Енді өз басым солай, және де қазіргі таңда Астана қаласында осы 10 жасқа дейін балаларды тәрбиелеп жүрміз. Чемпиондар да бар бізде. Сондықтан да егер бапкерлікке келетін болсақ, мүмкін бұл ең басты сұрақ шығар. Өйткені ата-аналар балаларын әкелген жағдайда бір спортқа болсын, өзге секцияларға болсын, олар әрине берген маманы профессионал тұрғыда бір берік болуға жете, және де біз мысалы үшін бар бапкерлерде педагогикалық институтты бітірген болатынбыз. Сондықтан да Қазақстанда көп емес жаттықтырушылар, саны 200-ден астам. Енді қазіргі таңда бір біз мысалы үшін өзіміз, мен бұрында ассистент болсам, қазір біз бірнеше жыл бойы басқа ассистенттер дайындалып келе жатырмыз. Мүмкін сіз спаррингтің куәсі болған шығарсыз, жас балалар, немесе сол жаңағы ассистент болып келген. Бірақ енді негізі сұрағыңыз жақсы. Біз бір қазіргі таңда бір методикамен жұмыс істеп келе жатыр. Ұлттық теннис орталығы, яғни балалар 4 жастан бэйби тенниске келеді, кейін қызыл доп деген бар, сосын сұрғылт доп, сосын жасыл доп, сосын 12 жасқа дейін, және де одан жоғары. Яғни осы әрбір бригадалар жұмыс істейді, категорияларда бригадалар жұмыс істейді. Яғни бұл деген сол жаңағы бригадалар, тренерлардың бригадасы, сол бір өзінің категорияларында ең мықты тренерлардың бірі. Сондықтан да бұл, яғни бұл өмірдегідей емес, иә, мысалы үшін институтқа келген жағдайда, иә, осы мектепте үйреткен бәріңіз ұмытыңыздар, институтта басқалай деген сияқты. Жоқ, бұл бір методика, ол жалғасын табады. Яғни бірінші сыныптан 11-ші сыныпқа келген сияқты ғой. Мына жерде енді біраз адам сұрақ қойып жатыр, мен бәрін оқып отырмын негізі, сен әңгіме айтып жатқан кезде. Мына жерде болашақта қазақ теннисистер топ 100-ге кіру мүмкін бе, қалай ойлайсыз дейді. Илюха деген жігіт жазыпты. Топ 100 юниордық ма, әлі үлкен, яғни үлкен кәсіпқой теннисистерді айтып отыр ғой. Енді топ 100-дің ішінде бізде адамдар жеткілікті ғой, негізі бұрында да болды, қазірде де бар ғой. Енді мысалы соны сұрап жатыр ғой. Менің білуімше, енді жалпы топ 100-дікте қазір бізде қыздардан Зарина Диас бар, иә, бірінші ракета қазір Елена Рыбакина, Зарина Диас, Юлия Путинцева, иә, дұрыс. Сосын еркектерден Кукушкин мен Бублик бар, по-моему. Иә, Михаил, яғни Александр Бублик ол бірінші ракет қазір біздің Қазақстан, және Михаил Кукушкин.
дұрыс. Мхм. Енді бір жаңа тағы бір сұрақ, е қазақ теннисшілері 5-10 жылдан кейін шығу мүмкін топ ойшылар арасына кіретін, өйткені тенниске енді көңіл бөліп жатыр. Асқар Бегімбетов, е әрине бұл мысал үшін 5 жылдық деп 5-10 жылдық деп айтатын болсақ, енді 10 жылдыққа келетін болсақ, яғни 10 жылдан кейін біздің теннисті кәсіпқой теннисінде жүздікте көргіміз келсе, ол деген бүгінгі таңдағы 12 жастағы бала. Сондықтан да Қазақстан теннис федерациясы қазіргі таңда балалар теннисіне үлкен назар аударуда. Балалармен жұмыс жасайтын бапкерлерге. Яғни бұл деген біздің келешегіміз, шынымен де. Иә, сосын мына жалпы көп қазақ жанкүйерлерінде мынандай бір сұрақ бар да. Ол теннис дегенде жаңа испаниялықтар, ағылшындар, сол енді Еуропаның адамдары көп жағдайда, американецтер мықты ойнайды. Біздің қазақтың баласының, жалпы ұл қыздарының тенниске икемі жоқ олардың. Олар күрес, бокс сондай спорттарға икемді дейді. Соған енді сен жалпы қалай қарайсың? Ол дұрыс пікір емес қой менің ойымша. Меніңше біздің жер, е қазақ жері бір енді байтақ, кен байтақ жер ғой, 9-ші орындамыз е әлем жер көлемі бойынша. Әрқашанда бір батырларымыз болатын, е біздің жер бір керемет талантты адамдарды әкеледі да дүниеге. Меніңше әрбір спортта болсын, бізде мысалы үшін бокстан болсын, жаңағы Головкин Қарағандыдан да шыққан болатын, біздің Димаш және де басқа да көп көптеген спортшылар, Ақтөбеден спортшылар, әншілер, талантты адамдар бізде көп. Талантты балалар өте көп. Талантты балалармен жұмыс жасау қажет әрине. Енді бір басты мәселенің бірі, мүмкін егер тенниске келетін болсақ, бұл спорт бізде енді көп дамымаған болатын, е бұрыннан. Яғни орысша айтқанда традициялар дейді ғой, мысалы үшін дәстүр. бізде там дәстүрлі бокстың дәстүрі өте керемет. Сондықтан да Геннадий Головкин бар, сондықтан да Серік Сәпиев бар, сондықтан Бекзат Саттарханов бар, әртүрлі. Сондықтан да қазіргі таңда теннис традицияларын, осы жаңағы дәстүрлерді жаңарту керек және де көбірек дамыту қажет. Мысалға Алматы қаласында ол өте қатты дамыған, ең бір алда келе жатқан біздің аймақ ол Алматы, өйткені теннис бұрыннан келе жатыр. Кейбір теннис орталықтары Қазақстаннан, мысалы үшін Петропавл қаласынан келетін болсақ, бірнеше жыл бұрын ғана ашылған болатын. Сондықтан да бірнеше жыл бұрыннан ашылған теннис орталықтарынан жаңағы бір үлкен дәреже алу, енді ол шынымен де бір он шақты жыл керек, 20 жыл керек мүмкін. Енді енді дамып келе жатыр. Осы жаңағы адамдардың стереотиптері бар, теннис қымбат, жоқ теннис қымбат емес. Бренді е көптеген біздің ата аналар балалардан сол жаңағы босқа береді, күреске береді. Әрине тенниске әкеліңіздер, өйткені тенниспен айналысатын адам әрқашанда бала кейін да профессионалды ойыншы болу, кәсіпқой ойыншы бола алады, иә кәсіпқой ойыншы болмаса бір жақсы бапкер бола алады, өйткені бапкерлер аз, бапкерлер керек, әрқашанда жұмыс табады. Яғни мен жолдастарым бар, иә олар мысалы үшін тенни төрешілер болады, жаңағы вышкада отыратын адам төреші, яғни немесе сызықта тұратын судьялар, иә және төрешілер, олар әлемді аралап өткен. Яғни жас балалар төрешілер болады, және де олардың жалақылары да өте жақсы, әрқашанда жұмыс бар, және де әлемді көруге мүмкіндік бар. Немесе менеджерлер, иә Қазақстан теннис федерациясына, немесе теннис орталықтарында жұмыс жасай алады. Сондықтан да Америкаға немесе оқуға баруға болады, иә жаңағы Америкада тегін оқуға, ол енді ол бұл қымбат. Ал егер теннисті балаңыз ойналатын болса, ол әрине жаңағы Америкада тегін білім алатын болса, өз басым мысалы үшін Америкаға баруға
баруға бір мүмкіндік болған болатын, бірақ енді өзім Қазақстанда қалып, қазір осы теннисті дамытқым келді, сондықтан да қазіргі таңда Қазақстанда болдым. Яғни теннис деген үлкен мүмкіндіктер ашады, сондықтан да тенниске балаларыңды әкелу қажет. Мына жерде Асқар Ахатов деген кісі сұрақ қойыпты. Қызылордада жас талантты бала бар дейді. Азия чемпионы ол жайлы айтып өте кетсеңіз. Бұл Ерасыл Ерділда деген баланы айтып тұр ғой шамасы. Иә, Ерасыл Ерділда. Өзіңіз жұмыс жасаған болатынсыз. Ерасылмен бірнеше жыл бұрын, 3 жыл бұрын Қызылорда қаласынан және де қазіргі таңда бір біздің Қазақстан Тим Қазақстан академиясының мүшесі болып табылады. Біз бір жаңағы ұлттық құрама командасына резервке дайындалып жатыр, иә, яғни келешекте жаңағы Михаил Кукушкиннің бір 5-ші ойыншы деп десек те болады, соған дайындалып жатыр. Сондықтан да жаңағы ен бір сұрақ, жаңа Қызылорда деп жатырмыз, иә, Қызылорда сондай көп корттар жоқ, бірақ соның өзінде де бірнеше жақсы ойыншылар шығарып жатыр. Яғни өңірлерде теннис дамып жатыр. Және де тағы бір сұраққа тоқталып кетейін, бізде талантты адамдар, балалар бар. Сол таланттарды табу қажет. Иә, сонымен қатар мына жерде тағы да сұрақ қойыпты Ілияс деген жігіт. Ерлер разрядында 12 жастан жаттыға бастағаннан болашақ үлкен жетістіктерге жетуге бола ма дейді, қалай ойлайсыз? 12 жасынан бастап қатысса тенниске. Меніңше бұл тағы осы сұраққа келетін болсақ, басқа спорт түрімен айналысты ма, айналыспады ма? Яғни бұл да өте бір маңызды. Егер басқа спорт түрінде тенниске мүмкін ұқсас болса, керемет бір дәрежелерге жетсе, тенниске енді сүйіп жаны жанып жатса, меніңше мүмкіндік бар. Өйткені біз теннисті 12 жасқа дейін ойнамаймыз, 14 жасқа дейін ойнамаймыз, бізге кәсіпқой ойыншы қажет, дұрыс па? Кәсіпқой ойыншы ол кез келген жастағы ойыншы болады. Иә, yes, сонымен мына жерде сізді таныстырып өттіңізші дейді өзіңізді. Бұл енді Ая, өзіңізді таныстырып өтсеңіз, қазір қай жерде жұмыс істейсіз жалпы? Естімей қалдым. Сіз өзіңізді таныстырып өтсеңіз дейді мына жерде. Оқырмандар сұрақ қойып жатыр ғой, бұл қыз кім дейді. Мен есім Оспанова Ая. Мен қазір ұлттық теннис орталығында бапкер болып жұмыс жасаймын. Және де қазір негізі балалар теннисі жайлы сұрақтар болған еді ғой, деймін, иә. Өзім бұрында ойнаған болатынмын. Қазіргі таңда мен бапкер болып жұмыс жасап жүрмін Нұр Сұлтан қаласында. Сосын мынау Қазақстан теннис федерациясында бағдарлама бар екен, 10 жасқа дейінгі балаларға арналған. Сол не бағдарлама, оған адамдар балаларын қалай бере алады, оның артықшылығы не, сол туралы айтып өтсең. Енді теннис негізі өзі өте күрделі спорт түрлерінің бірі, координациялық тұрғыда және де бар спорттағы бар қажет бір икемділіктердің бәрі осы теннисте болу қажет. Сондықтан да баланы кішкентай кезінен үйрету қажет. Не ғұрлым ертерек келсе бала, сол ғұрлым оның бір кәсіпқой деңгейге жетуге шанстар көбейеді десек те болады, иә, мүмкіншіліктері. Егер біз және бэйби тенниске келетін болсақ, ұлттық теннис орталығында жаңа бағдарлама жұмыс жасап жүр. 4 жастан балалар келеді, яғни 4 жастан біз балаларға доппен таныстырамыз. Теннисге қажетті икемділікті дамыта бастаймыз. Сонда неғұрлым ерте келген бала, соғұрлым ертерек ракетканы алып, ертерек осы жаңағы доптарды көбірек соға алады. Сондықтан да осы бір бағдарламаны егер мысалы үшін бала 6 жаста болса, бірақ деңгей бойынша 8 жастағы балаларға тартатын болса, ол әрине жәнегі бала осы жәнегі 8 жастағы балалармен айналысады. Яғни балалар өзінің жасы емес, яғни өзінің деңгейіне байланысты айналысады.
Ол енді ол бағдарлама Қазақстанның кез келген жаңағы облыс орталығында бар ма мысалға? Енді Шымкентті білеміз мысалға, ол жақта теннис өте мықтамаған, корттар көп. Мысалға басқа қалалар, Өскемен дейік, Орал дейік мысалға, Атырау, ол жақтарда да сол балалардың ата-аналар алып келсе, олар тегін тенниске қатыса ала ма сонда? 10 жасқа дейін? Енді тегін емес, 10 жасқа дейін айналысу. Кейбір өңірлерде тегін, кейбір өңірлерде көбінесе бар өңірлерде ол әрбір басқа секциялар сияқты оған ақша төленеді. Бірақ енді жаңағы біз бастағандай, басында айтып кеткендей, осы теннис 10 жасқа дейінгі балаларға тегін ракеткалар беріледі, тегін доптар беріледі. Сондықтан да осы тек қана сіз жаңағы осы жаттығуға төлейсіз иә ақшаны. Бірақ енді бір басқа Европамен салыстырсақ, Америкамен салыстырсақ, әрине бағалары тиімді. Көбінесе басқа ата-аналар персоналды жаттықтыруларды алады, енді бұл қымбатырақ. Бірақ бір теннис өзі бір адам ойнайды ғой, индивидуалды спорт. Сондықтан да көп алады, енді тезірек бір элементтерді үйрену үшін, яғни форхенд болсын, бэкхенд болсын. Әлемге танытып, отанымды үлкен жетістіктерге жеткізу және бұл арқылы мен тенниске өте үлкен көңіл бөлемін, теннис маған хоббиден міндетке айналды. Сіздің пікіріңіз қандай дейді? Кешіріңіз. Сосын Нұр Сұлтан қаласында тегін секция бар ма теннистен дейді? Тегін секцияға келетін болсақ, егер сіздің ойыншыңыз, сіздің балаңыз иә, осы бір жетістіктерге жететін болса, яғни 12, бізде мысалы 12 жастан гранттар бар. Яғни тегін спортпен айналысады, және де барған турнирлер енді қымбат болуы мүмкін, сондықтан бар турнирлерін төлейді, және Қазақстан ішінде, және де басқа бір мемлекеттерге барса, халықаралық. Не айтайын дегенім, бұл деген яғни бала егер бір көрсеткіштер көрсетіп жатса, федерация әрқашанда қолдау көрсетеді. Оған дейін енді ертерек келіп айналысып спортпен айналысу керек, және де ата-аналар шынымен де осы сұрақта бізге, бапкерлерге әрқашан көмектесу қажет. Яғни бұл ата-аналардан көп факторларды келеді ғой. Мысалы үшін біз тек қана бапкер емес, бір үшбұрыш сияқты жұмыс жасау керекпіз иә, ата-аналар, бапкерлер, және де ойыншы. Ойыншы. Мына жерде тағы бір сұрақ, 17 жас өте кеш пе теннис дейді. 17 жасында аялар бапкерлік карьерасын бастап жатыр, теннисті аяқтап, сондықтан мен ойымша өте кеш деп ойлаймын, 17 жас тенниске қатысу. Ал жалпы Ая, кішкентай баланы қанша жастан тенниске берген дұрыс негізі? Мысалға футболда, бірінші футболға қатыстырмас бұрын гимнастика, жаңағыдай жеңіл атлетиканың бірдеңесіне, сондай бір түріне беріп жатады да, содан кейін баласын футболға алып келіп жатады, футбол әлемінде сондай. Теннисте қандай? Теннисте енді негізі сол жаңағы ертерек болса сол ғұрлым жақсы. Шынымен де өзім бапкер ретінде 4 жастан келген бала болады. Мысалы үшін менде ол деген 2 жылда өзінің жаңағы өзінің жастағы балаларды өте жеңіл ұтып алады, және де 2 жасқа асып үлкен балалармен айналып келе жатыр. Бұл деген ол қазіргі таңда Қазақстанда 2 жылға бәрін озып келе жатыр. Яғни бұл әлемдік деңгейде әрине сондай үлкен көрсеткіш болмаса да, бірақ енді Қазақстан ішінде неғұрлым тез дамып жатса, енді әлемдік деңгейге ертерек жетеді десек те болады. Енді менің бір кеңесім ата-аналарға береді, егер тыңдап жатса қазір ата-аналар бізді, бұл деген баламен кішкентай кезінен доппен жұмыс жасау қажет, яғни координациясын және дамыту қажет. Енді балаларға енді істе деп айта алмайсың, сондықтан да ата-аналар біраз балалармен ойнау қажет. Бұл деген бізге, бапкерлерге процесті тездетеді. Яғни допты қағып алу, допты лақтыру,
енді бұрында біз көбірек далада ойнағанбыз ғой, ойындар әртүрлі тас лақтыратынбыз. Қазіргі таңда балалар бізде көбінесе үйде отырады, немесе сабақ оқиды. Сондықтан да осы кішкентай болсын, бір жұмасына бірнеше рет ата аналар балалармен біраз жұмыс жасау қажет. Әрине бір дұрыс жүгіру техникаларын үйрету керек. Өйткені қазіргі таңда енді айтып отырмын ғой, далада ойнамағандықтан балалар балаларды кортқа келгенде енді көп нәрсеге жаңадан үйретеміз. Енді мынау тағы да теннис федерациясында бэби теннис деген бағдарлама бар екен ғой, бұл да бір ерекше бағдарлама сияқты ғой, ол туралы да айтып өтсеңіз. Егер бэби теннис бағдарламасына келетін болсақ, бұл деген жаңа бір кішкентай бүлдіршіндерге, негізі программа 3 жастан 5 жасқа дейін болып келеді. Енді 3 жастағы балалар көп келе бермейді, ата аналар біраз қобалжиды бергенге 3 жастан. Бірақ жаңағы жаңа бағдарлама бұл осы биылдан жұмыс жасай бастады Астана қаласында, Нұр Сұлтан қаласында және де Шымкент қалаларында. Бұл енді шынымен де бір ата аналардың өздері мәз болады, осы балаларын көргенде кішкентай ракеткалар мен кішкентай балалар, олар бір бірімен кеміріп келіп жылайды. Бірақ енді бір әрбір өткен сабақтан кейін олар үйге арналған үй жұмысын алады, сосын үйде жұмыс жасайды. Яғни кішкентай балалар жаңа бір нәрселерді үйренгенде бұл деген біз үшін керемет. Кейін осы қай балалар тезірек үйреніп жатқан балаларды біз басқа қызыл допқа береміз, келесі деңгейге, келесі деңгейден келесі деңгейге барады. Сондықтан да сол бэби теннис енді осы жылдан мүмкін кеңінен тарайтынына сендім. Өйткені қазір енді біздің ата аналар бұрында 8-9 жасына беретін болса, қазір енді ертерек бере бастады сол жаңағы спортқа. Енді бүгінгі біздің тікелей эфирімізге мінекей Шымкенттегі теннис бапкері қазақ балалары естімей қалды ма? Интернеттен. Мен ана тікелей эфирге Серхани ағамыз кіріп отыр ғой, Серхани Көшеров ағамыз. Кезінде сұхбат алған едім Шымкентте жүргенде. Сонда ол кісі айтып еді, мынау қазақ балаларын енді бәрінің, кез келген адамның тенниске екені бар ғой, бірақ қазақ балаларының шыдамдылығы, жаңағыдай мықтылығы, табиғи дарыны жаңағы географияға байланысты. Сонда грунтта мықты ойнайтын балалар өте көп шығады екен бізден деп айтқан еді. Сіз қалай ойлайсыз енді, аяқ қыздарымыз біздің қандай теннистің түріне мықты икемделген, және қандай бір ерекшеліктер бар өзге, мысалға сербиялық жаңағы өзге әлемнің испанкаларға қарағанда біздің қазақ қыздардың да бір ерекшеліктерін байқаған шығарсыздар? Қыздар жайлы ма? Қыздар жайлы айтсаңыз. Енді қыздарға келетін болсақ, өзі сондай сұрақ қызық. Енді біздің қыздар басқа қыздарға, бір басқа елдермен салыстырғанда айта алмаймын бір жақтары кем деп, артық болмаса. Өйткені жан жазып жатыр да оқырмандар, намыс, біздің қыздарда намыс бар. Әрине жас теннисшілер қазір қарап жатырмыз, біздің бар күштін салып тер төгіп кортта осы жаңағы әлемдік деңгейде бір Қазақстан үлкен аренада туын көтерсек деген үміттері де бар. Еш нәрсе, еш кем жері жоқ. Әрине қазір біздің осы жаңағы теннис спорты өте жас десек те болады, бір ауыр келеді,
ауыр келет әрине енді сондықтан да Қазақстан теннис федерациясы балаларды көбірек әртүрлі әлемдік деңгейдегі турнирлерге жібереді және халықаралық кейбір балаларды әртүрлі академияларға жібере алады және де осы шетелден арнайы специалистерді шақырады яғни сол бар мүмкіндіктерді жасайды балаларға арналған енді осы бір 5 жылда осы бір жақсы жетістікке жететінімізге енді сенемін юниорларда енді қыздарда иә бар қыздар жақын сияқты Енді тағы да бір сұрақ мына жерде Керімбеков деген кісі қойыпты. Карантиннен кейін қай турнир басталады деп ойлайсыңдар дейді. Жақсы сұрақ енді Әлемде. қазіргі таңда халықаралық теннис федерациясы бір нақты шешімге келмеді ойланып жатыр қазір осы шілденің ортасынан басталу керек болатын тур қазіргі таңда мүмкін тамыздан да басталатын шығар мүмкін қыркүйектен жаңағы үлкен турнирлар ауыстырылып жатыр Умблдон бағана сұрақ болатын Умблдон биыл болмайды Ролан Гаррос қыркүйекте болу керек болатын тағы бір жұмаға шегертілді қыркүйектің соңы ғой деймін қателеспесем US Open әлі белгісіз өте ме өтпейтіні ал жәнегі Умблдон жарысы осы 1945 жылы ғой деймін бір рет өтпеген қалған жылдары өтетін осы соғыс жылдарында өтпеген болатын сондықтан да бұл деген карантин бұл вирус шынымен де әлемдік деңгейдегі спортшыларға бір және де спортқа өте үлкен бір дағдарысқа ұшырап жатыр ойыншылар сондықтан да қазір ертерек басталса турнирлер әрине ол бізге жақсы ал енді қазақстанда сол меніңше шілдеде басталатын сияқты бар үлкен турнирлар Енді биыл Олимпиада ойындары өтпейтін болды ғой соған байланысты енді бізде енді біраз лицензиялар бар еді Олимпиадаға білесіз Ярослава Шведова Парныйда мысалға содан енді Галина Воскобоева болды Елена Рыбакина жалпы теннисте алғашқы үздік 60-тықтың қатарына кіретін жаңа топ 60-тың ішіндегі теннисшілер Олимпиадаға көп жағдайда жолдама алып жатады. Енді сол жолдамалар тағдыры не болады? Келесі жылы өтетін Олимпиадаға әлі де тағдыр жолдамалар ұтуымыз мүмкін бе деген сияқты сондай сауалдарға тоқталып өтсек. енді лицензиялар мен қазіргі таңда не шешкен шынымен білмеймін ал енді келесі шынымен болатын олимпиадаға меніңше екі лицензия екі төрт лицензиядай болу қажет бұл деген Александр Бублик Михаил Кукушкин Елена Рыбакина, Зарина Диас, мүмкін 5, Юлия Путинцева тағы да. Осы қыздардан. Соңғы жаңағы Ролан Гаррос дан кейін жексенбі күні бітеді, дүйсенбі күні рейтинг жаңарады ғой. Сол кезде бұл соңғы жарыс болып саналады, содан кейін топ 60-тықтың қатарына кірген енді 55-тіктің қатарына кірген теннисшілер көп жағдайда олимпиадаға лицензия ала бастайды. Өйткені енді ішінде wild card басқа да лицензиялармен квоталармен өтетін мемлекеттер бар теннисшілер тарапынан сондықтан енді 55-тіктің қатарына кіруге тырысу керек Ролан Гаросста келесі жылы бұл да енді өте бір тамаша мүмкіндік деп ойлаймын адамдар енді теннистен Қазақстан атынан баратын теннисшілер көп болған дұрыс қой өйткені олимпиадада неше түрлі нәрсе болуы мүмкін да мысалға Моника Пуик сияқты жарқ етіп шығып мысалға чемпион болып жатса кім таңғалатын нәрсе емес қой мысалы әсіресе мынау қыздар теннисінде неге сенсациялар өте көп болады мен соны түсінбеймін енді әйел заты ерекше ғой әрқашанда
Енді қыздар теннисінде білесіз бе, енді біз бір индивидуал тұрғыда қарасақ, Серена Уильямс ол бөлек бір хикая, иә. Енді әртүрлі факторлар бар. Шынымен де нақты бір фактор басым деп айта алмаймын. Мысал үшін ер адамдарда ойынды допқа қосу, иә, яғни подача. Яғни бір брейк жасаса қарсыласыңыз, сол сәтті ұтылатыныңызға ұтылатын шығарсың, иә. Яғни қыздарда енді ондай жоқ, иә. Бір үлкен допты ойынға қосу ол үлкен бір мүмкіндік емес. Сондай. Сондықтан да әр басталған доп ол 50-ге 50, иә. Ұтасың ба, ұтпайсың ба. Және де егер спортта келетін болсақ, енді әртүрлі жағдайларға байланысты мүмкін әйел адамдар біраз көбірек қобалжиды ер адамдарға қарағанда. Яғни және де әр қобалжу ол, иә, қателікке алып келуі мүмкін дейсің. Қателікке алып келуі мүмкін. Яғни ол әрқашан да әртүрлі. Ал енді мынау Елена Рыбакинаға үміт артамыз дейді Асқар Бегімбетов. Қыз жақсы ойнап келе жатыр, Остапенко сияқты шығатын шығар, сенсация жасап дейді. Еленаның ойынын мен өткенде көрдім, Дубайдағы турға қатысты ғой олар, осы карантин болайын деп жатқан кезде. Ақпан айында болу керек, қателеспесем, сол ойында болдым 2 күн сол жарыста. 2 күнде де сол Еленаның матчына дәл келіп отырдым деген сияқты. Бірінші күні жаңағы мықты жеңді, екінші күні Плишкованы жеңді, өте тамаша. Халиптен матчына бардыңыз ба? Иә, матчқа бардым, сол ойында болдым, трибунада отырдым. Ойыннан кейін сұхбат алайын деп едік, ол енді рұқсат бермеді, бірақ енді сөйлесіп бір екі ауыз фотоға түсіп деген сияқты сөйтіп қолдау көрсетіп қайттық, видеоблог түсіріп ютубқа деген сияқты. Сол Елена мен шынды айтқанда маған қатты ұнады, Еленаның ойыны керемет, өте бір сабырлы, аса қатты бір жаңағыдай айқайлап боқтап ракетке сындырып жан жаққа нетпейді екен, сондай бір сабырлы ойнайды екен. Жалпы сенің ойыңша қалай бұл, енді бұл Елена қазір Қазақстанның намысын қорғап жүр, әлемдік 20 үздіктің қатарында, әлі де прогресс жасауы қаншалықты болады деп ойлайсың? Шынымен осы Елена осы жылы үлкен бір сенсация жасаған болатын. Яғни егер статистикамен қарайтын болсақ, осы сол және карантинге дейін ең бір көп жеңіс осы WTA турында ең бір көп жеңіске жеткен теннисшілердің бірі болатын Елена. Енді бірінші әлемнің бірінші ракеткасы, мен ойнаған біраз ғана жетпей қалды ғой, біраз ғана бірнеше доп осы жеңіске әкет. Бұл Дубай деген бұл ең бір элиталық турнирлардың бірі, өзім болған болатынмын бірнеше жыл бұрын. Енді қазіргі таңда 17-ші ракетка Елена. Негізі енді карантин болмаса осы бірнеше айда ондыққа кірема деген ой болатын негізі. Яғни потенциал өте жоғары. Техникалық тұрғыда да егер қарайтын болсақ, өте әдемі, иә, ойын өрнегі. Яғни жан беріп ойнайды, бұл ең бастысы меніңше. Осы әрбір спортшыға ең бастысы жүрек сияқты меніңше. Және де осы жүрегі енді әрқашанда әр матчта беріліп ойнайды Елена. Және де әрбір жаттығуда қарайтын болсақ, барын беріп және де осы оның бапкері өте жақсы негізі. Сонымен қатар мына жерде сұрақтар келіп жатыр. Серхан ағамыз сұрақ қойыпты. Қазақша оқулықтар шықты ма дейді, және екінші сұрағы ол кісінің Қазақстан кубоктары биыл өте ме дейді жазда. Жалпы енді карантин ғой қазір, енді сол енді карантин аяқталғаннан кейін жарыстар қалай болады? Сонымен қатар ана Қазақстан президент кубогы деген болмайтын ба? Ол не болады? Сол туралы айтып өтсең. Егер және оқулықтарға келетін болсақ, шынымен қазақ тілінде оқулықтар аз.
сол жанагы серик ага менен бирге Диас Доскараевпен бирге Бауыржан Доскараевпен бирге бир окулук чыгарган болотун. Теннис оюну деген яғни ол негізі міне тиражын алып Алматыда енді әкелінген болады және бірден карантин басталды. Сондықтан да осы карантин біткесін оқулықтар әр аймаққа таратылатын болады. Сондықтан да тамаша, біраз күту қажет. Әрине қазақ тіліне аудару қажет көбірек оқулықтарды. Енді сол жұмысты бірнеше жылдан бері бастадық, енді міне оқулықтар бар, сондықтан олар таратамыз. Ал енді Қазақстан кубоктарына келетін болсақ, бұл деген Қазақстан теннис федерациясының ең бір үлкен және де маңызды проект жобалардың бірі. Яғни бұл деген ең мықты ойыншыларды 12 жасқа дейін және 14 жасқа дейін үлкен қалаларда жинаймыз. Әр аймақ яғни өзінің бір командасын береді. 10 адамдан тұратын екі бапкер және 8 ойыншы, 4 ұл, 4 қыз. Бұл деген сол аймақтағы теннистің даму деңгейін көрсетеді. Сондықтан да биыл әзірше Қазақстан кубоктары болады, мүмкін тамыз айында. Енді осы жаңағы карантинге байланысты біраз мүмкін тағы да өзгерістер болуы мүмкін. Ал негізгі турнирлар шілде айынан басталатын сияқты. Енді тағы да бір сұрақ қойып отыр. Серғани ағамыздың сұрақтары өте қызықты болып жатыр. Ұлттық кадрларына мамандар жеткілікті ме дейді? Региондарға қандай көмек беріп жатырсыздар дейді? Енді жаңа бір кісі сұрақ қойған осында, Оралда бапкерлер жетіспейді деп жазыпты. Енді Оралда бапкерлер аз, шынымен де бұл Оралға бір мықты тренерді жіберген болатын, яғни бапкерді қазіргі таңда бұл жақта Бақтияр Мусянов жұмыс жасап жатыр. Және тағы бірнеше бапкер. Әрине бапкерлер жетіспейді, біраз қажет. Мүмкін келешекте бір Астанадан немесе Алматыдан тағы мүмкін бапкерлер баруы мүмкін. Сондықтан да әрине бізге көбірек теннисшілер қажет. Осы теннистен сосын қалып осы Қазақстан теннисін көтеретін дамытатын жас мамандар қажет. Иә, енді мынау Айя бір соңғы сұрақтарымның бірі. Мысалға енді мен шын айтқанда өзім көп жағдайда мына велоспорт және футболмен ғана айналысамын енді қазіргі жағдайда. Теннисті де ойнап тұратын едім. Соңғы кездері енді карантин болды, басқа да нәрсе, жұмыс деген нәрсе бар, әр жақта жүреміз. Сондықтан көп ойнамай кеттім. Мен енді кейде ойлаймын, мен бойым 1,90 ғой енді. Жалпы да. Денемде өзіңіз байқап тұрсыз бір Иво Карловичтердің несіне келеді ғой енді кішкене. Дель Потро деген сияқты. Сол кішкентай кезімде ойлаймын, Таразда теннис үйірмесі болғанда мен қатысқанда мен теннисші болып шығатын ба едім деген сияқты ойлар келеді да енді. Ең болмаса Алматыда болғанда жаңағы кедіреуік сияқты адамдарды көріп өскенімде теннисші болатын ба едім деймін. Біз енді Шалғайда жүрдік, сол Таразда әлі күнге дейін қазірде теннис мәселесі қалай болып жатыр ол жақта? Біз білеміз жаңа Бақтияр Артаев бокс үйінің жанында теннис корты бар. Сол жұмыс істеп жатыр ма, ол жақта қанша адам қатысады деген сияқты, сондай бір өңірлердегі жағдайды айтып өтсеңіз. Астана мен Алматы, Шымкент ол түсінікті теннистің орталықтары. Олардан бөлек қай қалалар мықты теннисте? Енді Таразды айтып кететін болсақ, мен өзім Тараз қаласында болмадым, бірақ білімше екі теннис корты бар. Яғни екі корт бар. Аз корт болса да ол жақтан енді бір әр қашанда бірнеше осы ойыншылар шыққан болатын. Ойыншылар бар, яғни жас ойыншылар, мықты ойыншылар Қазақстан деңгейінде және де халықаралық деңгейде де орындар алып жатыр. Яғни ол Данир Қалдыбеков, иә, ол жақта бір жақсы жаттықтырушы бар, Тимур Жылқыбаев. Сондықтан да бұл енді
Бұл дегенің сонда корттың санына емес, бапкердің санына емес, енді адамдардың бір сіз айтқандай бір махаббатына, иә, спортқа деген, одан да маңызды шығар. Бірақ енді былтыр қорытынды конференцияда Қазақстан теннис федерациясының президенті Бауыржан Өтемұратовтың өзінің айтуынша жаңа орталық салынатын болады Тараз қаласында. Сондықтан да Тараз қаласының тұрғындарына бір жақсы жаңалық. Тамаша. Мысалы, осы со Керемет жаңалық басталады, болды. басталады келесі жылы, осы жылы басталу керек болатын. Сондықтан да енді бір жақында теннис орталығы болатынына сендіміз. Ал енді басқа облыста, жаңа басқа облыстарға тоқталсаңыз, қай жақ мықты деп ойлайсыз енді теннис жағынан? Енді әрине Алматы, өйткені Алматы қаласында ең бір мықты мектептер бар. Қазіргі таңда Шымкент әрине әрқашанда ойыншыларды беріп отырады. Қарағанды, Астана, Қызылорда, Ақтөбе әрине. Енді осы қалалар шығар. Енді өзім өскемендікімін. Өскеменде Өскеменде қалай тәйін? өскеменде Құртты. дамып жатыр корттар, бірақ енді бұрыннан болмаған. Енді теннис сол жаңағы бір 10 жыл ғой деймін, 10 жыл көлемінде келе жатқан бірнеше жақсы ойыншылар бар. Және бір сұрақ болған, бірнеше рет қойып жатыр, неге өзімнің карьерамды тоқтаттым, не 13 жасымда? Өйткені сол бірнеше жыл бойы бір жарақат болатын, сол жарақатқа байланысты бұл деген профессионал спортпен айналыса алмайтын болдым. Сондықтан да міне бапкерлікке келдім, Қазақстанда қалдым. Енді осы теннисті дамытуға бар үлесімізді қосамыз. Талдықорғаннан Сәрсенбеков Мейрамбек деген кісі бар. Облыстардың ішінде Талдықорған мықты дейді. Келісесіз бе? Талдықорған енді біраз қазір енді азырақ, осы ойыншылар азырақ шығар, теннис корттары аз ол жақта. Енді бір екі ішінде кортты және төрт далада. Бірақ енді анда санда болады ойыншылар, иә, болады. Негізі былай турнирдің сеткасын қарағанда әртүрлі аймақтардан әртүрлі теннисшілер болады. Яғни бұл деген өңірлерден бір меніңше жақсы бір жарқын жұлдыздар шығатын сияқты. Сондықтан да өңірлерде де адамдар тенниске балаларын әкеліңіздер, үлкен қалаларда да. Өйткені шынымен де элитарлық спорт түрі өзі денеге негізі пайдалы, бәрімен дұрыс айналысқан жағдайда. Ең негізі осы Ұлыбритания ғалымдары бірнеше жыл бұрын дәлелдеген болатын, теннис ең пайдалы спорт түрі. Сондықтан да бәрі жаста, және балаларға да, үлкен жастағы адамдарға да, денсаулыққа да иә пайдалы дейсіз ғой. Иә, әрине ең пайдалы спорт түрі. Иә, рахмет. Жалпы Айя, мына жерде тағы бір сұрақ болды, бір кішкене маңызды сұрақ шығар, адамдар сұрап жатыр. Биыл 12 жасқа дейінгі балалардың Қазақстан Кубогы өте ме дейді? Негізі жоспар бойынша тамызда өту қажет. Сосын Бәрін енді жоспар. Жоспар дейсіз. Теннис қымбат спорт сияқты, теннис байлардың ойыны, ракеткалар қымбат тұрады деген сияқты мынау сұрақтар кетіп жатыр. Жалпы мынау ракеткаларында түр түрі бар ғой, енді жас балаларға арналған, егер ата анасы ракетка сатып әперетін болса, енді сіз айтып отырсыз тенниске барса, теннистегі жаңағы теннис корттары сіздерге кішкентай балаларға тенниспен айналысуға ракетканы тегін береді, ал өздері сатып алатын болса оның бағасы қанша тұрады жалпы? Енді негізі балалардың ол енді негізі сіз мысал үшін мысалға телефон түрлеріне де келетін болсақ, немесе сіз ең соңғы айфонды сатып алсаңыз, иә, қымбаты бар, одан бір арзаны бар баға, дейсің иә, ғой.
қымбаты бар, арзаны бар. Бұл деген сапаға байланысты, бұл деген брендқа байланысты, көбінесе брендқа байланысты болады. Енді орташасын айтыңыз, енді қол жетімді қанша? Енді балалардың ракеткаларына келетін болсақ, 9 мың. Енді бір ракетканың алсаң, сол бір жылға ғой негізі. Қымбат тура сондай ракеткалар, бірақ брендтары өзгеше болса, ол 20 мыңға, 30 мыңға да бара береді. Сондықтан да ол енді кімге қайсысы ұнайды? Мен енді өзім ана үлкен теннис, енді көп ойнамаймыз ғой, бірақ дегенмен мен бір ракетканы ұстап жүргеніме бір 5-6 жыл болып қалды, шынымды айтайын. Арасында жаңағы нелерін тартып тұрамыз да сөйтіп ойнай береміз ғой біз, мысалға. Соғып тұрамын деп ойлай қалсам. Жоқ, ондай жоқ енді. Жоқ, өте сабырлы адаммын өзім. Ал енді негізі ересектердің ракеткалары әрине жаңағы бір 25 мыңнан басатын шығар, 30 мыңнан. Сондықтан да онда негізі брендқа байланысты. Енді онда тенниспен айналысу, бұл теннис қымбат спорт деп айтқанымыздың барлығы өтірік. 20-25 мың теңге деген қолжетімді баға ғой, мысалы да. Енді білесің бе, барлығы бір күшті ракетка алғысы келеді, осы жаңағы кәсіпқой теннисшілер ойнайтын ракеткаларды алғысы келеді. Әрине ол ракеткалар қымбат болады, графиттен жасалады, әртүрлі технологияларды қолданылады. Олар енді егер сол кәсіпқой теннисшілер ойнайтын болса, яғни рекламаға төлейді. Негізі сол жай қарапайым ракеткаларды алуға болады, ойнауға. Ең бастысы икемділік қой. Әрине. Мінекей енді мына жерде сұрақтар өте көп келіп жатыр. Біз біріншіден айтайық, біздің эфиріміз сағат 9-да басталған, қазір 9-дан 59 кетті. Бір сағатта бұл эфир негізі бітеді, өзі автоматты түрде Инстаграмның өзінің сондай функциясы бар. Сондықтан тез өтіп кетті уақыт. Тез өтіп кетті, мен де байқамай қалдым, бір 4-5 сұрақ қойған сияқты болдық. Жалпы Қазақстандағы балалар теннисін естідік. Кез келген қалада тенниске тегін беруге болады. Енді кейбір жерлерде ақылы екен, оның енді бағасы қымбат емес шығар, бір айына қанша болу мүмкін енді? Кешіріңіз, естімей қалдым. Жаңағы бұл кішкентай балаларды тенниске апарғанда ол қанша дейді да, қанша бағасы қанша болу мүмкін кейбір аймақтарда? Әртүрлі өңірге байланысты, кейбір өңірлерде тегін болуы мүмкін, кейбір өңірлерде енді 13 мың болуы мүмкін, кейбір өңірлерде 10 мың, кейбір өңірлерде 20 мың. Сондықтан да ол өңірге байланысты. Сонымен енді бүгінгі жалпы эфирімізді осымен аяқтасақ деп отырмыз. Өте тамаша сұхбат болды. Алдағы уақытта да біз осы Қазақстан теннис федерациясының Инстаграм парақшасы арқылы көптеген жарыстар туралы, қызықты жаңағы балалардың турнирі болып жатса, біз міндетті түрде репортаждар, осындай сұхбаттар ұйымдастырып тұратын боламыз. Ая бүгін жалпы эфирді жүргізіп осылай біздің біраз сауалдарға жауап бергеніңізге алғыс айтамыз. Әлі де адамдардың өте сауалдары көп, жауап береміз десек әлі де бір сағат отыруға болар еді, бірақ енді ұзақ созып та кетуге де болмайды. Алдағы уақытта талай сұхбаттарды көресіздер осы КТФ Инстаграм парақшасына және Е.Мәулен, Ермұхамед Мәуленнің парақшасына да жазыла жүріңіздер, қадірмен достар. Қазақстанның атын олимпиадада, жалпы үлкен дулыға жарыстарында, Ролан Гаррос, US Open, Australian Open-дерде шығаратын қазақтың жастары әлі де пайда болады деген үмітпен бүгінгі эфирімізді аяқтаймыз. Рахмет. Сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз.